Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Менің подкаст каналыма қош келдіңіздер. Бұл менің алғашқы подкаст видеом. Жалпы тақырыптар әртүрлі. Сосын бұл подкасттар менің тек қана субъективті ойларым. Сіздер онымен келіссеңіз де болады, келіспесеңіз де болады. Ешкімге ешқандай нәрсені міндеттеу емес, ешқандай біреуге бір нәрсені дәлелдеу де емес. Тек қана менің субъективті ойларым. Жалпы тақырып бүгінгі мынандай сөз бар. Самурайдың мақсаты жоқ, самурайда тек қана жол бар дейді. Осы сөзбен жалпы бір қарасаң әдемі сөз сияқты, бірақ сұрақ туындайды. Самурайдың қалай жолы болады, егер оның мақсаты болмаса деген сияқты. Былай қарағанда біздер А точкасынан Б точкасына бару үшін бізде бір мақсат болу керек. Б точкасында бір шаруаларымыз болады. Әртүрлі өмірлік мақсаттар болуы мүмкін. Сол точкаға бару үшін. Яғни бізде бір мақсат болса, сол мақсатқа қарай жолда табылады да. Алайда біз тек қана жолға шығып, басымыз ауған жерге кете беретін болсақ, онда ол ешқандай бір мақсатқа келмейді. Тек қана шаршау, тек қана бос уақытты далаға жіберу деген сияқты. Сол үшін бұл сөз мүмкін сол самурайларға келетін шығар, бірақ бізге келеді деп ойламаймын. Сосын екінші мәселе, жалпы бүгін біреудің бір ойы болу керек. Ол да бір ойлаймын, субъективті өзінің ойын жазды деп. Ол былай жазып қойған: байлыққа жетудің тек қана бір ғана жолы бар дейді. Ол жол шаршап еңбек ету дейді. Яғни қатты еңбек етумен шаршау дейді. Тек қана осылай байлыққа сен жетесің дейді. Бұны мен екі жақтан қарағым келіп тұр. Бір жағынан келсем, бір жағынан келіспеймін. Келісетін жағымды алатын болсақ, байлықтың шынымен шынайы анықтамасын алып соған қарасақ, онда келсем, бұл байлыққа жету үшін тек қана осы жол ғана бар. Қатты еңбек етумен шаршау. Ол қандай байлық десе, хадисте келгендей пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: шынайы байлық ол малдың көптігі емес дейді. Шынайы байлық ол сенің жаныңның, жан дүниеңнің байлығы дейді. Яғни нәпсіңнің байлығы дейді. Нәпсіңнің байлығы дегені ол сенің жүрегіңнің тыныштығы деген. Міне, адам осы өзінің нәпсінің байлығына жету үшін өзін тәрбиелеп, қатты еңбек етіп, осы нәрседе сабыр қылып, яғни осы жолда шаршайды. Міне, осы нәрсемен мен келісе аламын, осы нәрсені құптаймын. Бірақ оны біреу қабылдауы, қабылдамауы әркімнің өзінің еркі. Ал екінші мәселе, егер осы ойды екінші жағынан, келіспейтін жағынан алатын болсақ, дүниелік мал мүлікке жету деген байлықты алатын болса, ол да негізі материальный байлық деп айтамыз. Жан дүниенің байлығымен және материалдық байлық деп айтайықшы. Осы екеуі. Қысқаша айтқанда, жан дүниелік байлыққа жаңағы айтқан еңбек етіп, шаршаумен, осы міндетті түрде осы жетеді адам. Дүниелік байлыққа мен онымен келіспеймін. Олай да жетеді. Ол бір нұсқа деп айтайық, бір вариант. Адамдар тек қана осы вариантты көреді. Адамдарда тек қана шаршап, қатты еңбек етіп, тер төгіп, сен содан кейін жетесің. Ол да и то не факт, былайша айтқанда. Қанша еңбектеніп шаршап атқан адамдар бәрі жетіп атқан жоқ. Осы нәрсе соған қарсы да. Мен келіспей отқан жерім осы. Адам қанша еңбектеніп, тер төгіп, оның артынан жүгірсе де, негізінде оған жетуі деген екі талай. Жеттім дегенде де ол жүрегінде тыныштығы жоқ та. Әлі жете алмай атқан сияқты да ол. Себебі үлкен бір үйге жеткен адам одан да бір үлкен армандайды, қалайды. Оған жеткен адам одан да, сонымен ол бітпейді өмірінің соңына дейін. Енді осы жерде тағы бір хадис келеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: адамның мына екі көзін дейді, тек қана топырақ толтырады дейді. Яғни ол тойымсыз, ол байлық жетпейді. 1000 теңге берсең 2000 теңге сұрайды, 2000 теңге болса 3000 теңге болса деп, сөйтіп солай миллион, миллиард, триллиард, дальше өзіңіз елестете бересіз, кете береді. Демек, бұл нәрсемен яғни келіспейміз деп айтсақ болады. Еңбек ету, байлықтың жолы, мал кәсіп қылу, бәрі ол дұрыс. Бірақ тек қана сол жолмен емес. Адам өзіне осы установканы қоймау керек та басына. Шаршау керек деген сияқты. Енді қалай қылады, сен не айтып отырсың деп мүмкін да, мысалға бұруда, сен қалай, сен жұмыс жасамайсың ба, по-любому сен жетпе деп та. Дұрыс, сен в любом случае жұмыс жасайсың, еңбектенесің, соған қарай барасың. Себебі сен
тамақ ішу керексің, жан дүниеңнің байлығы сені асырамайды ғой деген сияқты бір ой айтуы мүмкін да. Бір жағынан келісуге болады. Бірақ жан дүниеңнен сенің жүрегіңде ең басты мәселе мына жерде. Жүрегіңде сенің, жан дүниеңде, ішіңде сол махаббатың жаңағы дүниеге деген, ақшаға деген болмауы сенің жүрегіңе тыныштық береді да. Содан келіп шығатын нәрсе, сен жүрегіңмен тыныштық тапқаннан кейін денеңде де сен тыныштық табасың. Денсаулығың орнына келеді. Сен жан-жағың дұрысталып бастайды. Адамдарға дұрыс сөйлеп бастайсың. Отбасыңда дұрыс қарым-қатынас болады. Әке-шешеңмен, бауырларыңмен, көршілеріңмен, қоғаммен. Сен өзің дұрыс болғаннан кейін жан-жағыңда дұрыстала бастайды. Жан-жағыңдағылардың қарым-қатынасы да саған деген, көзқарасы да саған деген дұрыстала бастайды. Орысша айтқанда, соответственно, сенде байланыс пайда бола бастайды. Содан кейін сенде осы жаңағы айтып отқан шаршау, шалдығу деген, сол мал-мүлікке жету деген нәрселер оңай келе бастайды саған. Сен оны өзің түсінбейсің, сен оны. Просто сен өзіңнің ішіңді жөндеші, сыртың саған өзімен өзі келеді да. Ол солай, бұл дүниенің бір парадоксальный дейді ғой, бір құрылымы деп айтайықшы. Оны қайдан алдың? Тағы да бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады. Ол енді хадис құдси дейді. Хадис құдси деген, яғни хадисте Аллах тағаланың өзі айтады. Аллах тағала сол хадисте, яғни хадис құдсиде, бұл дүниеге бұйырып былай айтады. Ей дүние дейді, егер де менің құлым, қандай да бір құлым, пендем бұл, мұсылман болсын, басқа болсын, жалпы құлым деп отыр да. Мен жалпы былай айтып отырмын, түсінікті болсын деп. Егер сені мақсат қылып, сенің артынан жүгіріп, шаршап, қатты жаңағыдай жүгіріп сенің артынан мақсат қылса дейді сені, онда сен оған жеткізбе дейді. Ал егер менің құлым, пендем сені тәрк қылып, сені мақсат қылмай, бірақ маған қарай ұмтылатын болса дейді, онда сен оның артынан қалма дейді. Жалпы ойланған адамға менің манағы айтып отқан нәрселердің барлығы осы хадиспен аяқтап тастасақ та болады. Осымен түсінікті болды деп ойлаймын. Осымен жалпы адам тыныштық табады. Айтқым келіп отқаны, нағыз шынайы байлыққа жету үшін сен ең алдымен өзіңмен күрес, өзіңді жөнде, сол жолдан шарша, тер төк. Сол кезде сен шынайы байлыққа жетсең, тыныштық тауып бастасаң, сенің жағы материалдықта байлығың, мал-мүлкіңде жайлап өзімен өзі келе бастайды. Сен оны айтып түсіндіре алмайсың, қаяқтан келіп жатқаны, қалай келіп жатқаны. Ол жеңіл келе бастайды саған. Жеңіл ақша ол жеңіл кетеді деген, ондай түсінікті бастарыңыздан алып тастаңыз. Жеңіл ақша дегені ол харам ақша дегенді айтып отқан жоқпын мен. Жеңіл ақша жаңағыдай бір нәрседен ойнау, азартты ойындардан, тағы бір деңеден. Ондай нәрсе ол жеңіл ақша емес, негізінде ол ауыр ақша. Ертең ол нәрсеге осы дүниеде де арты ауыр болады оның. Ақыретте ертең сұрауы бар оның. Сол үшін бұл менің тағы да айтам, осыдан келіссеңіз, пайдалсаңыз жақсы, әдемі, мақсат мендегі жетілді деп ойлаймын. Келіспесеңіз, бұл өзіңіздің өміріңіз, өзіңіздің ойыңыз, пікіріңіз. Жалпы қандай осы менің субъективті ойыма қатысты, осы подкастқа қатысты алып қосарларыңыз болса, осы пікірге жазып, мына видеоға лайк басып, өздеріңіздің бөлісетін жандарыңызбен бөлісіп, егер қажет десеңіз, әрине соңында менің каналыма жазылуыңызды сұраймын. Баршаңызға рахмет.